Оқу жылы аяқталып, жаймашуақ жазда келіп жетті. Әлемдегі пандемияға байланысты Павлодар облысындағы сауықтыру лагерлері 15 маусымда ашылуы мүмкін. Облыс әкімдігінде өткен аппараттық жиында балалардың жазғы демалысын ұйымдастырудың шаралары қарастырылды. Білім және ғылым министрлігі Қазақстан балалары қуанышқа толы жаз атты тұжырымдамасын әзірлеген болатын. Осы құжатқа сәйкес облыстық білім беру басқармасы балалардың жазғы демалысын ұйымдастырудың екі нұсқасын ұсынды. Біріншісі дәстүрлі демалыс болса, екіншісі онлайн лагерлер. Сауықтыру орындарының жұмысы аймақтағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты болмақ. Егер карантин жағдайы сақталатын болса, онда біз онлайн түрде оны ұйымдастырамыз. Біздің тәрбие жұмыстары бойынша методистер үлкен концепция дайындады. Онлайн демалысын ұйымдастыру үшін ол күндері тақырыптарға бөлінді. Және олар не істеу керек, немен айналысу керек, қандай ресурстармен танысу керек деген сияқты мәселелерді біз түгел жазып бердік. Сол себепті мамандар жазғы сауықтыру кезеңін 15 маусымда бастауды көздеп отыр. Биылғы жылы 1 мен 10 сынып аралығындағы 105 мыңнан аса оқушыны жазғы демалыспен қамту жоспарланған. Сонымен қатар әлеуметтік жағынан аз қамтылған және ата-анасының қарауынсыз қалған 16 мыңнан астам баланы жазғы сауықтыру лагерлеріне жұмылдыру қарастырылған. Облыста жалпы 750 миллионнан астам қаражат қарастырылған. 13 жазғы лагерь сыртта орналасқан жазғы лагерлер жұмысқа дайын. Оның үстіне әрбір мектептің базасында мектеп жанындағы лагерь ашуға да дайындық жұмыстан жүргізіп дайын отырмыз. Қазіргі уақытта жазғы маусымда әртүрлі бағыттағы лагерь жұмыс істеуге дайын. Алайда облыстың бас санитарлық дәрігері Зәмзагүл Досжанова жазғы лагерьлерді іске қосу әлі де ерте дейді. Себебі вирус қаупі сейілген жоқ. Қала сыртындағы сауықтыру орындары өз жұмысын бастау үшін коронавирусты жұқтыру деңгейі 2% болу керек. Аймақ басшысы Әбілқайыр Сқақов жаз айларында балалардың уақытын тиімді әрі пайдалы өткізу үшін тиісті шаралардың қажеттігін айтты. Білім басқармасы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментін және қалалар мен аудан әкімдерін бірлесіп мектеп жанындағы және қала сыртындағы лагерьлердің балалар қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қажетті барлық шаралар қабылдау тапсырамын. Биылғы оқу жылы бұрынғыдан өзгеше болды. Себебі оқушылар ұстаздарымен арнайы бағдарлама арқылы байланысқа шығып, өздігіне жұмыс істеуді үйренді. Павлодар облысы бойынша қашықтықтан оқу жүйесі арқылы 357 мектеп пен 109 мыңнан аса оқушы білім алды. Айгерім Бозымбаева, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.